Сәуірдің 5-нен 6-сына қараған түні маңғыстаулықтар қасиетті қадір түнін қарсы алды. Рамазан айының ең ұлық түнін күту үшін тұрғындар облыстық мешітке жиылды. Мыңдаған ерлер қауымы тарауық намазына қатысып, таңғы сәресін сол мешіттен ішті. Жамағат үшін ауызашар ұйымдастырып, таңға дейін тоқтаусыз ғибратта уағыз айтылды. Қадыр түні Құран хатымның соңғы парасы оқылды. Бас имам қасиетті тағдыр түнінің мағынасы мен мәні маңызы туралы сағаттап түсіндірді. Содан соң жамағаттың түрлі сұрақтарына жауап берілді. Азаматтарға Рамазан айынан кейінгі мұсылманның сипаты жөніндегі тәлімі мол әңгімелер айтылды. Жалпы бұл түн тағдыр кеші дейді. Бұл түннің алар орны келесі жылға дейін қанша адам дүниеге келеді, қанша адам дүниеден қайтады, кімге қанша ризық беріледі және келесі жылға дейін қанша адам қажылыққа баратындығы жазылады деген. Сондықтан қадір түні тағдыр түні деп айтылады. Әр адам өзінің тағдырының ұзақ болғанын қалайды, өмірінің берекелі болғанын қалайды. Осы өміріміздің берекелі болуы, өміріміздің шуақты болуы осы түнге де байланысты деген. Себебі осы түнде бір Алладан шынайы үміт ете тұрып, көз ілместен сауабын Алладан үміт етіп дұға жасайтын болсақ, Алла Тағала міндетті түрде дұғаларымызды қабыл алады. Бұл күні мешітке әйелдер қауымы да келді. Құлшылық үйіне келген аналар балаларына қадір түнінің қасиеті туралы әсерлі әңгімелерді тыңдатты. Бүгін мешітке мен өзім келдім. Осы ораза айында осы жерден аузымды ашайын, және де осы тілектерімді тілейін. Елдің аманшылығын, халқымыздың аманшылығын, осы келесі жылға оразаға аман жетуді бұйырсын. Мына болып атқан апаттар барлығы да тоқтап, осы халқымыздың тыныштығын берсін деп тілеп, бала шағамның тілектері қабыл болсын деп сол үшін келіп тұрмын. Қадір түні бір ауыздан әдемі қарсы алған маңғыстаулықтар ертеңгі ораза айтқа дайындықты бастап кетті. Бұл шарада түрлі жарыстар өтіп, мол дастархан жайылады. Жұмазия, Оразай, Амангелді, Тұрахмет, Дидар.